Бұл ерекше кілемнің бағасы 1 миллион теңге. Суретші картинаны салу үшін бір ай уақытымен 5 литр бояу жұмсаған. Ендеше туынды авторы Әсел Сабыржан қызымен танысайық. Қылғалам шеберінің осындай 14 жұмысы елордада өтіп жатқан көрмеде жұрт назарына ұсынылды. Қызығушылық танытып фотоға түсіп жүргендердің көбі нәзік жандылар. Себебі аналығы мен даналығы бірін-бірі толықтыратын қазақ әйелдерінің бейнесі кілем бетіндегі өрнектермен әдемі үйлесім тапқан. Каждый образ я изучаю, читаю. Әр образды бет пішінін өзім ойлап табамын. Ең әуелі кейіпкерімді жан-жақты зерттеймін. Түрлі кітап пен ғаламтордағы аңыз әңгіменің бәрін оқып шығамын. Басқа суретшілердің туындыларын, ескі фотоларды қараймын. Мәселен, сол замандағы бас киім, әшекей бұйым үлгілерімен танысамын. Аң стилі ме, сақ стилі ме дегендей. Осының бәрін үйлестіріп, тұлғаның мінезін, болмысын, ішкі күйін жеткізуге тырысамын. Көпшілік біле бермейтін Сүйінбике, Малайсарының жары Гауһар Батыр, Абылай Сұлтанның қызы Айтолғын. Көрмеге келушілер бұл ханымдардың портретін тамашалап қана қоймай, олардың көзсіз ерлігі өнегелі өмірімен танысуда. Ал қиялдан туған аңшы, көк бөрі, барс қыздың образы қазақтың қашанда табиғатпен етене екенін көрсететіндей. Бұл Әсел ханымның ең қиынға соққан картиналарының бірі екен. Несімен қиын болды сізге? Бұл қырғыздың ұлт анасы Құрман жандасқа. Халқының азаттығы үшін басын бәйгеге тіккен әйелдің данагөйлігі мен өжеттігін сурет арқылы жеткізу үлкен жауапкершілік жүкте. Әлде мысы бастыма әйтеуір қиынға түсті. Кимешегіне мән берсеңіз шегі жоқ. Бас киімі сияқты Құрман жанның өзі де биік адам болғанын көрсеткім келді. Ақылы мен паңдығын жұмулы көзі арқылы жеткізуге тырыстым. Әдетте мен адам бетін ақ-қара реңкте саламын. Ал осы туындыда қызыл түсті пайдаландым. Бұл да әйелдің тағдыры қиын болғанына қарамастан өмірінің өзіндік бояуы бар екенін білдіреді. Бельгиялық кілем. Бір қызығы осы көрмеде дәл осында екі түрі бар. Біреуінде Бопай ханша бейнеленген. Осылайша ержүрек ел анасы мен жас сұлу арқылы ажыратылысымыз бір болғанына қарамастан табиғатымыз, болмысымыз әртүрлі екенін көрсеткім келді. Білуімше, бұл сіздің ең сүйікті туындыңыз, иә? Несімен ұнайды? Көптің көзі дәл осы суретке түседі. Себебі қаны қызыл түстің өзі нағыз батырлық пен жалынның белгісі іспеттес. Кілемді көрген бетте томиристің образы ойыма келді. Ал бас киімін алтын адамдікіне ұқсатып салды. Это образ томирис, сакская царица. Карпет арты үшін алматылық суретші парсы Иран, түрік, Бельгия кілемдерін пайдаланады. Енді қолдан басылған қазақы текеметке сурет салғысы келеді. Айта кетейік, Әсел шығармашылық көзқараспен ұлт өнерін халықаралық деңгейде танытқан үшін ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың жеке марапатына ие болған.